Құрманғазылықтар үшін бүгін тарихи күн. Аудан орталығы Ганюшкин ауылдық округа Құрманғазы болып өзгертілді. 2017 жылдың 30 қазаны күні өткен қоғамдастық жиынында көпшілік дауыспен күй атасы Құрманғазы есімі таңдалып, ол облыс әкімдігі мен облыстық мәслихаттың біріккен 21 сессиясында ұсынылған еді. Халық қалаулылары тарапынан қолдау тауып, облыстық ономастикалық комиссияның шешімімен бекітілді. Енді Ганюшкин ауылдық округының Ганюшкин ауылы Құрманғазы ауылы болып, Ганюшкин ауылдық округы Құрманғазы ауылдық округы деп аталады. Сондай-ақ ауданға қарасты Киров ауылдық округының Дәшін ауылы Хиуаз ауылы болып, Киров ауылдық округы Жаңаталап ауылдық округы болып өзгертілді. Осыған орай аудандық Смағұл Көшекбаев атындағы мәдениет үйінде салтанатты шара өтті. Осы ауылымызға берілген кейінгі ұрпаққа мынау елге еңбек сіңген азаматтарымыздың Құрманғазы атамыз сияқты үлкен тұлғалардың есімін мәңгі сақтау мақсатында және тек қана адам атымен қатар жер суаттарын өзіміздің осы қазақы тілімізге сәйкестендіріп беру жолға қойылып отыр. Міне мен бүгін күні осы бірлескен шешімді аудандық мынау мұрағатқа, болашақ ұрпаққа ертеңгі тарих есебінде осы бүгінгі күнгі атқарылған істердің куәсі, алынған шешімдердің құжаттарының түпнұсқасын арнайы тапсырғалы отырмын. Бүгін біздер өте бір салтанатты тарихи жағдайда қатысып отырмыз. Көптен бері әңгіме болып жүрген Құрманғазы есімі аудан орталығына Ганюшкин селосына беріліп отыр. Көптеген жиналыстар өтті, көптеген ұсыныстар болды. Ақыры мінекей ұлы композитор дүние жүзіне белгілі Құрманғазы селосына, Ганюшкин селосына Құрманғазы атағы беріліп отыр. Өте қуанышты. Мен аудан тұрғындарын, Ганюшкин селосының тұрғындарын осы үлкен мерекемен құттықтаймын. Яғни мынау келе жатқан ынтымақтастық бірлік күнінің қарсаңында үлкен шара өтіп жатыр. Құтты болсын. Құрманғазы ауылы көркейе берсін деген тілек білдіремін.